Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинге Мәскеу метрополитенінде болған пойыз апатына байланысты көңіл айту жеделхатын жолдады. Жеделхатта Мәскеу метросындағы пойыз апаты салдарынан адамдардың қазаға ұшырағаны туралы қайғылы хабарды мемлекет басшысының терең күйзеліспен қабылдағаны айтылған. Қазақстан халқының және жеке өз атымнан қаза болғандардың туған туыстары мен жақындарына шын көңілден көңіл айтам, сондай-ақ апаттан зардап шеккендер тезірек сауығып кетеді деп үміттенем делінген жеделхатта.